16 жасқа толған балаларға арналған. Дүйсенбіде дидарласқан дүйімелге есенсіздер ме дейміз. Қызылорда телеарнасының эфирінде 102 хабары. Біз бағдарлама барысында аймақтың криминогендік ахуалына шолу жасаймыз. Оқыс оқиғалардың ортасынан табылып, қауіп-қатерге қарсы келген сақшылар қызметі жайында сөз қозғаймыз. Хабар тізгіншісімен Елдос Асан. Алдымен аптаға арқау болған ақпараттарға зер салсақ. Есірткі сақтаған ауыл тұрғыны ұсталды. 21 тұрғынды алдап соққан күдікті қолға түсті. Полицейлердің жауапкершілігі пысықталды. Полиция қызметкерлері Сырдария ауданы Амангелді ауылының 53 жастағы тұрғынынан бір келіден аса есірткі затын анықтады. Күдіктінің үйін тінту барысында 6 полиэтилен пакетке оралған жасыл түсті заттар, 3 дана банк ыдысына және 2 дана пластикалық ыдысқа салынған ерекше иісі бар шөп табылды. Сараптама қорытындысымен тәркіленген заттардың кептірілген марихуана екені белгілі болды. Жалпы салмағы 1 келі 116 грамм. Қазіргі таңда күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалып, сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізілуде. Әлеуметтік желіде өзгенің атын жамылып, алаяқтық жасаған 22 жастағы қала тұрғыны ұсталды. Тергеу барысында күдіктінің 21 қылмысқа қатысы бары анықталып, жәбірленушілерге 11 миллион теңге көлемінде шығын келтіргені белгілі болды. Облыстық полиция департаментінің дерегінше жыл басынан бері 579 алаяқтық қылмысы тіркелген. Оның 171-і интернет алаяқтармен жасалған. Аталған қылмыстың алдын алу мақсатында қалалық полиция басқармасында тамыз айында арнайы топ құрылып жұмыс жүргізілуде. Қалалық полиция басқармасының жанында Киберпол жедел тергеу тобы құрылды. Оның ішінде 3 тергеуші, 3 жедел уәкіл, 2 криминалист бар. Олар тек қана интернет алаяқтықпен ғана айналысады. Жаңа технологиялар пайдаланады, қазір программалар бар. Солар программаларға сәйкес анықтау мүмкіншілігі бізде көбірек. Мәселен, полиция қызметкерлері жаңа технологиялардың көмегімен интернет алаяқты ұрықтады. Ол жәбірленушіге қоңырау шалып, ұлттық банк қызметкері боламын. Белгісіз біреулер атыңыздан несие алайын деп жатыр деп сеніміне кіріп, 5 миллион теңге ақшасын аудартып алған. Полиция қызметкерлері барлық қажетті жедел іздестіру іс-шараларын жүргізіп, нәтижесінде Алматы қаласының тұрғыны ұсталды. Қазіргі таңда күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Қызылордада бұрын жеңгетайлықпен қылмыстық жауапқа тартылған адам мектепке жұмысқа алынған. Прокурорлар білім беру ұйымдарын тексеру барысында бірқатар өрескел заң бұзушылықтарды анықтап отыр. Мәселен, қаладағы 26 мектепте мұғалімдер ешқандай конкурссыз жұмысқа қабылданған, кейбірінің соттылығы бар және жүйке ауруымен есепте тұрғаны ескерілмеген. Және мұндай жағдай бір емес бірнеше білім беру ұйымдарынан анықталып отыр. Сондай-ақ, информатика сабағында оқушылар ересектер мен құмар ойын сайттарына емін еркін кірген. Оқушылардың оспадар әрекетіне мұғалімдер тарапынан бақылау жүргізілмеген. Құзырлы орган жалған дипломсыз жүрген педагогтарды анықтап, қылмыстық іс қозғалды. Қызылорда қаласының бір жеке мектебінде бұрын жеңгетайлық үшін қылмыстық жауаптылыққа тартылған қызметкер жұмысқа қабылданса, ал кейбір жағдайда бір мектептерде жаңағы психиатрдың да есебінде тұратын мұғалім сабақ жүргізіп келеді. Прокурорлар денсаулық сақтау саласында да бірқатар заң бұзушылықты анықтап отыр. Мәселен, медициналық ұйымдарда тиісті сертификат жоқ мамандар жұмыс істеп келген. Емдеу мекемелерін тексерген қадағалаушы орган өкілдері 21 маманның біліктілігін растайтын құжат жоқ екенін анықтады. Олар фармацевтикамен айналысып, басқа да медициналық қызметтер көрсеткен. Мұнан бөлек әскери борышын өтеуге кетіп, тұрғылықты мекен жайында болмаған 900-дан астам азаматқа алғашқы медициналық көмек көрсетілді деген жалған құжатпен мемлекеттен 17 миллион теңге төленген. Жалпы облыс бойынша 19 денсаулық сақтау нысанын тексеру барысында 21 мың науқас тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілмегені де анықталып отыр. 13 мың адамның құқықтары қорғалды. Бұзушылыққа жол берген 242 тұлға тәртіптік жауаптылыққа тартылды. Оның ішінде әкімшілік жауаптылыққа тартылғандар да бар. Бюджетке 27 миллион теңге өндірілді.
Облыстык полиция департаменты жергиликті полиция қызметі басқармасының алаңында гарнизондық жиын өтті. Шара барысында жеке құрамның қоғамдық тәртіп пен жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытында дайындығы пысықталып, жыл қорытындысымен үздік атанған 10 полицейге алғыс хат табысталды. Тәртіп сақшыларына қойылатын талап әркез жоғары. Қоғамдық тұрақтылықты берік ұстау сап түзеген сала мамандарының бұлжымас борышы. Гарнизондық жиында департамент бастығы барлық бөлімше командирлеріне арнайы тапсырма жүктеп, маңызды міндетті мүлтіксіз атқаруды қаперге салды. Айта кетерлігі, биыл өңірде қылмыстық оқиғалар 6%-ға азайып отыр. Бұл дер кезінде қабылданған профилактикалық шаралар нәтижесі. Мемлекет басшысы мен Ішкі істер министрлігінің алға қойған тапсырмаларын одан әрі іске асыруға назар аудара отырып, бүгін біз гарнизондық жиын өткізіп жатырмыз. Бұл бізге қоғамдық тәртіп сақтау бойынша хош жауапкершілікті жүктейді. Халық арасында ішкі істер органдарының имиджін арттыру, азаматтармен сенімді қарым-қатынас орнату. Полицияның негізгі міндеті. Саптық жиынға облыстық полиция департаменті мен қалалық полиция басқармасына қарасты барлық құрылымдар қатысты. Сондай-ақ ерікті азаматтар да тартылған. Шарада қызметтік автокөлік бірліктері таныстырылып, әр бөлімшенің күрмеулі жағдайларды атқаратын жұмысы пысықталды. Мұнан соң жыл қорытындысымен үздік атанған 10 полицейге департамент басшысы алғыс хат табыстады. Мен ішкі істер органдары 2012 жылдан бері қызмет атқарам. Яғни қызметіміз біздің міндетіміз қоғамдық тәртіп сақтау, қоғамдық қауіпсіздік қамтамасыз ету, жол көлік оқиғасының алдын алу. Еңбегіміз арқасы деп ойлаймын, яғни департамент бастығынан бұл марапатталып отырмын. Енді алдағы уақытта осы жемісін көріп, серпін тигізеді деп ойлаймын. Жиын соңында полиция қызметкерлері салтанатты маршпен жүріп өтіп, қоғамдық тәртіпті қорғау бағытындағы жұмысқа кірісті. Қармақшыда профилактикалық іс-шаралардың нәтижесі көріне бастады. Қоғамдық орындар мен көшедегі қауіпсіздік деңгейі жоғарылап, криминогендік ахуал тұрақталып келеді. Сондай-ақ мал ұрлығы да едәуір азайған. Баптап күткен малдың бір сәтте жоғалуы кім-кімге болса да оңай тимесі анық. Бүгінгі таңда аудан көлемінде мал ұрлығы санатындағы қылмыстардың алдын алу, болдырмау мақсатында полицейлермен жүйелі жұмыстар қолға алынған. Соның нәтижесінде Қармақшыда мал ұрлығы биылдыққа мүлде тіркелмепті. Былтырғы жылмен салыстырғанда қылмыс саны едәуір төмендеген. Қырағы қызмет атқарудың арқасында мал ұрлығына жол берілген жоқ. Аудан көлемінде ахуал жалпы айтқан кезде тыныш. Тәртіп сақшылары қоғам тыныштығын басты назарда ұстап отыр. Әсіресе жасөспірімдердің тәртібін қадағалап, балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге жіті мән беруде. Ол үшін полицейлер аудандағы мектептермен және ата-аналарымен бірігіп, тұрақты түрде рейд ұйымдастырып келеді. Түсіндірме және құқықтық тәрбие жұмыстары да шираған. Дегенмен, мәселе де жоқ емес. Жыл басынан бері ауданда әйелдерге қатысты жасалатын тұрмыстық зорлық-зомбылықтың 92 дерегі тіркелген. Осы орайда Қармақшы аудандық полиция бөлімінде әйел құқығын қорғау және балалар қауіпсіздігі туралы заң жобасы аясында арнайы әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобы құрылып, жұмыс атқаруда. Бұл топтың негізгі мақсаты әйелдерді тұрмыстық зорлық-зомбылықтан алдын алу, әйелдердің конституциялық құқықтарын, бостандықтарын және әйелдерге қатысты отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу, жолын кесу және ескерту және осы бағыттағы жұмыстарын үйлестіру болып табылады. Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің 2023 жоспарына сәйкес ауданымызда отбасындағы зорлық-зомбылыққа жол жоқ, әйелдерге қатысты зорлық-зомбылық 16 күн белсенділік, тұрмыс, жедел профилактика іс-шаралары атқарылуда. Айта кету керек, Қармақшы ауданында жұмыс істеуге келген шетелдік азаматтар көбейген. Мәселен, биыл 200-ден астам шетелдік уақытша тіркеліпті. Жыл басынан бастап аудан бойынша 204 өзге ел азаматтары келіп тіркелді. Қазіргі таңда 18 азамат уақытша тұрып жатыр тіркеліп. Жыл басынан бастап аумақтық инспекторлармен бірге рейд жұмыстарын жасалып тұрады. Құқық бұзушылықтар анықталған жоқ. Себебі үнемі инспекторлармен шетел азаматтарының уақытысында келіп тіркелулерін біз қадағалап тұрамыз өзіміз. Міне, осындай шаралардың арқасында құқық бұзушылықтар айтарлықтай азайған. Бұл жергілікті атқарушы органдармен және полицейлермен бірлесіп қабылданған шаралардың нәтижесі. Бір аптаның бедері осылай түйінделді. Елге амандық, сыр сақшыларына саулық тілейміз.